Жиырма 28 жасымда көлік апатына ұшырап, мен өмірге қайта келгендей болдым. Мен есімім Жайран, жасым 37-де. Қазіргі таңда мүмкіндігі шектеулі жан болып аталамын. Үлкен көлік апатына ұшырап, сол беліме операция жасап, екі аяғымнан жүре алмай қалдым. Мен депрессияға түспедім, бірақ мен деген осы коляскадан қатты ұялатын. Жүрген адам коляскаға отырып қалған кезде мен үшін бір ұят көрінетін еді, біреулер күлетін сияқты болып көрінетін еді. Көшеге шығып өзімді көрсетуге және осы күйімде, коляскада отырған күйімді өз-өзіме қабылдауға осы жолдасым көмектесті деп айта аламын. Өзімнің өмірлік жолдасыммен мен осы Инстаграмда таныстым. Сол Инстаграм арқылы бір видеома сол жолдасым бір комментарий жазып, содан біз екеуміз жақсы араласып, сөйлесіп, бізде барлығы тез болып кетті. Жағдайымды мен сразу айттым, қандай жағдайда коляскада отырғам. Ол кісінің айтуы бойынша, сенің сыртқы келбеті емес, коляскада отырған маңызды емес, сенің ішкі дүниеңді сүйіп қалдым деп келіп, ата-ананың алдынан өтіп, мені Алматыға алып кетті. Қазіргі таңда ем қабылдап жүрміз, бірақ та аяққа тұруға мүмкіндік болмай қалған жағдайда да сені өмір бақи сүйіп өтем деп айтады күйеуім. Кейбір адамдарды көрем, осы 12 мүшесі сау болса да, кәдімгідей депрессияға түсіп, жоқ жерден проблема іздеп тауып отырады. Соларға қарап мен өзім кейде іштей қызығам десем де болады, олардың проблемасы маған берсе екен дегендей. Себебі олардың 12 мүшесі сау болған кезде адам деген қандай болмасын проблеманы шешуге мүмкіндік бар. Жолдасымыз екеуміздің ең үлкен арманымыз ол бала сүю еді. Алайда көбісі маған денсаулығыңды күт, аяққа тұрып ал, өз-өзіне қара деп кеңес беретін. Соған қарамастан жолдасымыздың екеуміздің арманымыз 2021 жылы дүниеге келді. Өмірдің қызығына да, сызығына да төзе білген адамға бақыт құсы өзі келіп қонады. Мен өте бақытты жанмын.